Шымкенттегі мұнай өңдеу зауыты 1 наурыздан бастап жөндеу жұмыстарына байланысты өндірісті 25 күнге тоқтатпақ. Осыған байланысты мұнай өнімдерін өндіру 300 мың тоннаға кемігелі отыр. Ішкі нарықта жанар жағармай тапшылығын болдырмау үшін энергетика министрлігі биылғы жылдың мамыр айының соңына дейін бензин мен дизель отынын көлікпен тасымалдауға тыйым салды. Енді мұнай өнімдері тек темір жол арқылы ғана жеткізіледі. Ал көктемгі егіске қажетті дизель отынын үлестіру жылдағыдан бір ай бұрын басталғалы отыр. Шымкент қаласы бойынша ай сайын бензинге 40 мың тонна сұраныс болса, ақпан айында ол 6 мың тоннаға кемиді. Әдейі тапшылық жасап бағаны көтеруге әрекеттенгендерді енді экономикалық тергеу департаменті бақылауда ұстайды. Бақылап қанша мұнай өнімдері бөлініп жатыр, сол қайда кетіп жатыр. Мысалы, одан кейін ақырғы мынау тұтынушыға дейін немесе жанармай бекеттерден барғаннан кейін тағы да кері байланыс болып жатса, баға жағынан да көлем жағынан да сонда ғана біздің елімізде үлкен тұрақтылық мұнай өнімдері саласында болады деп ойлаймын.